Қытай ғалымдары дабыл қағып жатыр. Олардың айтуынша, құс тұмауы адамнан адамға таралуы мүмкін. Дегенмен бұған қатысты нақты дәлел жоқ. Ғалымдар H7 N9 вирусы аса қауіпті індет екенін ескертеді. Олар құс тұмауының адамнан адамға таралуы және оның мутациялануына қатысты зерттеу жүргізіп жатыр. Бұған биылғы жылдың сәуірінде Қытайдың шығысында бір үйде тұрып жатқан әкесі мен қызының осы індеттен жан тапсыруы себеп болған. Алдымен құс базарына барғаннан кейін әкесі науқастанып көз жұмды. Оны күтіп баққан қызы да осы тұмау түрінен қайтыс болған. Күні бүгінге дейін Қытайда 130 адам осы тұмауды жұқтырып, олардың 43-і қаза тапқан.